Нақтырақ тоқталып өтсек, металл бұйымдарын шетелге асырмақ болған 72, жанар жағармай 7, қағаз макулатура 6, тер өнімдері 1, ұсақ бұйымдарды шекарадан асырмақ болған 31 факті тіркелген. Аталған олқылықтардың жолын кесу жолында мемлекеттік кірістер департаментінде көрсетілетін барлық қызметтер цифрландырылған. Бұған дейін сырым өткізу бекеті арқылы тәулігіне 3000-дай көлік өтсе, енді бір күнде 7000-ға дейін жүк және жеңіл көлігі шекарадан өтуге мүмкіндік туды. Алайда бұл жаңашылдық еліміздің тарапынан туындаған мәселені шешкенімен, Ресей аумағында әлі күнге дейін шешілмей отыр. Олар шешкен жоқ. Сол енді қосылып бір шешпесек ол болмайды. Негізі бәрібір ол нейтральный неде полосада тоқтап қалатын машиналар. Сонымен қатар жылдың соңына дейін 14 мың салық төлеуші, оның ішінде шаруа қожалықтарда онлайн кассалық аппараттармен жұмыс жасаулары тиіс. Патент жүйесінде жұмыс істейтін кәсіпкерлермен бірыңғай төлем төлейтін шаруа қожалықтарының контрольна бақылау кассалық машиналарын қойғызуымыз керек. Ол біздің облыс бойынша 15 мыңның айналасында. Оның ішінде 9 мыңдай патент жүйесінде жұмыс істейтіндер, 6 мыңдай жаңағы шаруа қожалықтары. Брифингте осы жылы рақымшылық аясында бизнесмендерден 139 миллион теңге көлемінде өсімпұлдар мен айыппұлдардың кешірілгені туралы сөз болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.